Кейбіреулер перілер болмайды. Олар қиялдан туған дейді. Ал кейбіреулер аңыз әңгімелер мен ертегілерде аз да болса шындық бар деп ойлайды. Олар перілердің болғанына әлі де бар екеніне сенеді. Сан ғасырлар өтсе де адамдар мен перілер еш қашан кездескен емес. Алайда жаздың тамылжыған бір күні күтпеген оқиға болды. Перизаттар, сиқырлы тұтқын. Күн жуақ шашқан, жер бетіне нәр берер. Бақшада гүлдер санауан, жасыл желек шайқалған. Жас келсе құлпырар айналама. Жаңбыр жауса себелеп, қуатты табиғат жайнар. Бал жинар аралар, өрмекші тоқып жібек тор. Таңғы шыққа шомылған гүлдер жұпары аңқыған. Күн бағы шаяр жапырағы. Эй, сыңғырла, жадыраған жаз келді. Қуанып тұрсың ба? Қуанғанды қандай? Бәрі сондай ғажайып. Қандай керемет. Бұл жерде үш ай тұрақтаймын. Ал ендеше неге тұрмыз? Кел, жарысайық. Самал жел соғар аймалап, көк алда ойнаймыз асырсап. Күн шуағын төгер әлемге. Қайырлы таң! Жаз келді бізге. Жаз келді бізге. Қара, сыңғырла! Біз жеттік! Аязды қыз кеткенде, күлімдеп келер көктемде. Біз көңілдіміз бәріміз. Жаз келді бізге. Бер қарай, бер қарай! Жаз келді бізге. Әкел! Қағып ал! Сәлем, үрімшік! Жаз келді бізге. Жағдайың жақсы ма? Абайлыңдар, қазір қазір! Шайлы қолдық кленк! Көп рахмет, Бобл! Достар, тым көп зат артып алған жоқсындар ма? Жүр, сыңғырлақ, бірдеңе көрсетем. Ол не? Сыңғырлақ, перизаттар тұрағы ашық алаңғайда болмайды. Себебі бізді адамдар көріп қоймауы тиіс. Солай ма? Ия, сондықтан біздің тұрағымыз мына жерде. Осылай ма? Осылай, осылай. Мәссаған, ағаштың түбінде перілердің өмірі қайнап жатыр. Маған көмектесші. Әрине. Жүріңіз бұлай қарай. Ақырын, ақырын. Жалтылдақ. Қатып алмаңдар. Қанеке. Әй, сәлем. Шығыңдар. Қайырлы күн. Жүріңдер, мұна жаққа барайық. Керемет. О, қыздар, қандай әдемі өрнектер. Білдектердің бәрі істеп тұр ма? Әрине, сенің арқаңда сыңғырлақ. Келесі. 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 Араб ояғыш істеп тұр ма? Әрине, сыңғырлақ, рахмет. Тамаша. Арбаңызды жөндеп берейін бе? Жоқ, рахмет, жақсы жүріп тұр. Жарайды, іске сәт. Мұна тозаңдар бір жетіге жетеді. Ал жақсы, мен кеттім. Тозаңдарды басқа перизаттар мекеніне жеткізуім керек. Бір-екі күнде қайтып келермін. Айтпақшы, уайымдама, жөндейтін зат табылады. Солай болса екен. Ал әзірге жоғалған заттарды іздестірейін.
Тоқта, Асмер, құрбым менің. Адамдардың мекеніне бармайтын шығарсың, солай ма? Мұнда адамдар тұра ма? Жоқ, е, бар, яғни жоқ. Біз адамдардан аулақ жүреміз. Ой, Иридесса. Сыңғырлаққа оны айтпасаң да білет, солай ғой. Сонда сен аулақ жүру керек дейсің бе? Жаздың ұзаққа созылатын түрі бар. Жаңбырдың есі шығады. Қойшы, біздің видеоны білесің ғой. Жоқ, ауан айтам. Нөсердің несан қит, мүмкін жаңбыр жауатын шығар. Қайдағын айтпаш күмішші. Көріп тұрсың ғой, күн шайдай ашық. Аспанда бір шөкім бұл шоқ. Ешқандай... Келгеніміз жақсы болды, әке. Ештеңе өзгермепті. Әрине, қызым. Қараш, орманда, бұлақтар да сол қалпы. Жыл бойы жаз болса ғой, шіркін. Я, Лиза. Сыңғырлақ, мұнда не істеп жүрсің? Видео, көріп тұрсың ба? Мұна арба өзі жүрет, атқа жегілмеген. Рас айтам. Қараш, жегулі ат көріп тұрсың ба? Ау, жоқ. Атсы жүретін арба. Оның қалай жүретінін білгін келмей ме? Ал, білдім делік. Қараш, менің ойымша, дөңгелек мұна шынжырдың көмегімен айналады. Ал, шынжыр болса, ана отырған үлкен... Маған ол қызық емес, сыңғырлақ. Адамдардың үйінің маңына жоламауымыз керек. Бізді көріп қоюы мүмкін. Әр нәрсені шұқылағаныңды қойсаң қайтет, бұл өте қауіпті. Білесің бе, видео? Меніңше оны мына зат іске қосатын сияқты. Міне, сол себепті смер перизаттың бөтен жерлерге бармағаны үшін. Әйтпесе... Видия, бірдеңе болды ма? Ештеңе болған жоқ па? Видия, малмандай су болыпсың ғой. Айтпасаң да білем. Әке, әке, әке! Өтінем, шай мен тоқашты бақшада отырып шейікші. Орманға, көкке шыққым келеді. Сосын, Лизи, заттарды реттеп үйдің үшін жинастыру керек. Әке! Мұна әдемі көбелекке қараш? Міне ғажап. Шынымен ерекше көбелек екен. Түрі басқаларына ұқсамайды. Бұл қандай көбелек өзі? Қабыршықтарына қарағанда бұл апатура айрис. Бірақ қанаттарындағы өрнек әр түрлі. Бұлай болуы тіпте мүмкін емес. Мүмкін перизаттар осылай бояқсы келген шығар. Лизи, көбелектердің қанатын перілер боямайды. Білуімше, өмірде пері деген мүлде жоқ. Болғанда қандай? Оның дәлелі мінекей, көбелектің қанатына бояу шашылған. Қойшы қызым, ғалымдардың сөзіне сенсек, перілерге ақмақтар ғана сенеді. Не істеймісі? Өзі жас екен. Оның қабығын осы көгалдан көргемін. Көгалдан? Әке, тоқтай тұр. Менге сол жаққа барайын дегем. Менмен бірге жүрші. Кейін, Лизи, жазбаларымды қарап шығуым керек. Ертең мұражайда кездесуім бар. Тағы қалаға қайтасың ба, әке? Келгеніміз жаңа ғой. Білем, қызым. Бармасам болмайды. Бір күнге барып келемін. Жаныңда Перкинс ханым болады. Кешке қайтып келіп, өзім ұйықтатамын. Уәде ме? Уәде берем. Жарайды. Ақылдым менің.
Олар кетіп қалды. Жүр, кеттік, бейді. Ай, ұша алмаймын. Қанатым су болды ғой. Қап, ұмытып кетіппін, кешір. Ендеше жаяу жүруге тура келеді. А, бір жыма, жаныңда мен бармын. Жол бойы шың пыспай. Әлде олай емес пе? Арба жайлы не ойлағанымды айтайын ба? Шишадағы сұйықтық, бақалшықтың шырышы сияқты. Қателеспесем, ол майлауға қажет. Өте үлкен бақалшық. Алды мен? Ұшып келіңдер. Меніңше бір нәрсе жетіспейтін сияқты. Бір түсінбегенім, ұшқын шығаратын сымның қажетіне. Тыңдашы, мүмкін арбан айзағайдың күшімен жүретін болар. Қанатың әлі кеппеген бе? Тоқтай тұр, видео, саған көмектесейін. Сыңғырлақ! Айтқанды тыңдап, ештеңеге жағаласпай тыныш жүрсең, мұның бірі де болмас еді. Айтш! Саған қашан ақыл кіреді осы? Не болды? Ащы шындық жаныңа батты ма? Қыра! Мынау бізге керек болады. Мен оны жаңа арба жасауға пайдаланамын. Ұста, екшеуін қосып байласақ, берік дөңгелек шығады. Жаяу жүргеніміз жақсы болды. Әйтпесе, мұны көрмей қалатын еді. Солай емес пе? Видео, саған берген түймелер қайда? Сыңғырлақ, тыңда мені. Мен бұл қоқыстарды қалашыққа апармаймын. Кеттік! Сыңғырлақ, түсінсеңші, бізге адамдардың үйіне жақындауға болмайды. Бұл адамдардың үйі емес. Олардың үйлері өте үлкен болады. Мына жазуды қара. Перизаттар, қош келдіңдер. Оны кім жазды екен? Адамдар. Перизаттар поштасы. Сыңғырлақ, онда барушы болма. Сыңғырлақ, өтінем, ішіне кірме. Тыңдамай кіріп кетті. Міне ғажап. Оны жеуші болма. Мүмкін бұл тұзақ шығар. Қойшы, видео. Бұл жер қауіпсіз. Солай ма? Ай, видео. Айтшығане, шынымен қауіпсіз бекеп? Мені қорқытамын деп ойламай ақ, қой, видео. Бұл не болды екен? Алған бетіңнен қайтпайды екенсіз. Брюгелі жатыр. Есік ашылмай. Жетер енді, видео. Басқа бірдеңе ойлап тапшы. Сыңғырлық, қайтам. Шық ол жерден. Шық ол жерден. Келіп қалды. Қызық, қазір. Қазір. Видео? Видео? Ой, видео, есікті ашық қойсаң шенді. Масқара, енді қайтты. Видео, шын айтам, осы әзілдегенің де жетер. Бұл Перизат. Бұл нағыз Перизаттың өзі ғой. Әке!
болды, қызым. Не тауып алғанымды қараш? Кейін көрсетесің. Бірақ, әке, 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 әке. Қоятып шайнағай. Қазір қолым бос емес, қызым. Қараш, дейм, әке, әке. Өтіне, мазамды алмаш. Ашқан жаңалығым туралы егжей тек жейлі жазуым керек. Міне, әке. Бұл әлгі біз көрген көбелек пе, әке? Иә. Сирек кездесетін ерекше түрі. Оны Лондонға апармайсың ғой, солай ма? Әрине апарамын, қызым. Ондағы ғалымдар өз көздерімен көрмесе, айтқаныма сенбейді. Енді мұражайға қалай да тәлімгер болып жұмысқа тұрамын. Оның үстіне ғылыми қоғамдастық мүшесі ретінде әріптестермен маңызды жаңалықтармен бөлісуге міндеттімін. Білемін, оны үлгі ретінде ұсынатын мүмкіншілік. Алайда басқа амалым жоқ. Иә, қызым, маған не айтайын деп едің? Ештеңе. Қайда тығылып қалдың? Бичес мұрза, қой! Тиіспе! Кет бұлай, Бичес мұрза! Болды, қорықпасаң болады, Перизат. Егер торда отырсаң, Твичес саған тесе алмайды. А, жексұрын мысық, сені далаға қуып жіберем. Жабыңдар. Сыңғырлақты адамдар ұстап алды. Не? Не болды, аман ба? Тірі ме өзі? Не болды, сыңғырлақ тірі. Ол көгалдағы кішкентай үйге кірді де қайта шыға алмай қалды. Есік ашылмай қойды. Сосын бір адам келді де оны алып кетті. Қайда апарғанын білем, оны тездетіп құтқару керек. Тездетпесек болмайды. Ендеше не дұрыс кеттік? Күмішшық, жаңбырдың толастайтын түр бар ма? Жоқ. Керсінше күшейіп келеді. Қалайда сыңғырлаққа баруымыз керек. Жаңбыр жауып тұрғанда ұша алмаймыз ғой, жерге өктің бәрі су. Ұшудың қажеті жоқ. Үлкен жапырақтарды жинап аламыз да, бір-біріне сабақтармен жалғаймыз. Yeah. Бұталар мен шыбықтардан сал жасаймыз. Бізге емен жаңғақтары қажет болады. Берік болу үшін кезге бетін үйеңкі шырынын жағамыз. Екеуің не айтып кеттіңдер? Қазір біз қайық жасаймыз. Құлақтарды көп қылып жинаңдар. Жақсы. Мынаны мында, ананы анда. Бәрекелді. Жарайсың ба, бұл? Тағы өсімдік сабақтары керек. Тек батып кетпесе керек. Осылай, осылай. Қане маған берші. Тартсаң кішені. Жақсылап бекітіңдер. Міне, міне. Солай мұнаны тарту керек. Ай. Ай.
Ай! Қане, жылдам да бай! Тамаша, жарайсыңдар! Ал жарайсыңдар! Бәрі келді? Осылай? Ақыры жасап шықтық! Міне, бәрі дайын. Қане, үміт, сенім, және достық. Қане, ашылсаңшы. Сәлем. Менен қорқпай қой. Саған тиіспейм. Өзің қандай көп кішкентайсың? Көйлегің жапырақтан жасалған ба? Оны өзің тіктің бе? Қанатың әдемі екен. Өзі тура шілтерге ұқсап тұр. Шашың болса, алтындай жарқырайды. Қарның ашқан жоқ па? Ашпаған сияқты. Ештеңе етпейді. Негізі мен де тамақты талғап жеймін. Ой, кешірші мені. Қамап қойғаным ұят болды. Қане, шыға қой. Тоқта! Тоқта, тоқта! Өтінем, саған тиіспейм дедім ғой. Менен қорқпа. Тыңдаш, сенімен дос болғым келеді. Рас айтам, сені ренжітпейім. Мен перизаттарды жақсы көрем. Перизаттардың сүретін салған дұнатам. Қараш, мынаны үш жасында салған. Ал жасылын алдын күні салдым. Басқаларына қарағанда сол жақсы шыққан сияқты. Тіпті әкемнің акварель бояуын алып салып көрдім. Перизаттар көбелектердің қанатын бояйды деген рас па? Мен білімем. Мыналар ең жақсы көретін суреттерім. Мынау су перизаты. Оны көкшіл терісінен тануға болады. Көкшіл? Ал мына суреттегі болса, тәттілер перизаты. Ол кәмпит ағашында көмір сүреді. Солай ма? Перілердің ғажайып шеңбері ше? Естуімше адам сол шеңбердің ішінде тұрса, перизаттар сиқырлы дорбадан қалаған үш затын береді. Олай істемесе, олар қантқа айналып кетеді. Сосын басқа перизаттар оларды қайтарулары керек. Тоқта, тоқтай тұр. Оны қайдан шығардың? Сен сөйлемейсің. Тек қоңырау сияқты сыңғырлайсың. Перизаттар осылай сөйлейді екен ғой. Менің суреттерім мұнай ма? Оу, перизаттар үйі. Тек аздап бүлініп қалды. Мұны өзің жасадың ба? Әттең, тіліңді түсінбейм. А, үйді жасаған сен бе дейсің бе? Я, мен. Саған ұнады ма? Ой, есігі сынып қалыпты. Өзің тәп-тәуір ісімер перизат екенсің. Не? Сені солай атай ма? Шебер? А, қоңырау? Сенің есімің қоңырау ма? Дыбыс? Қоңырау? Сыңғырлақ? Сыңғырлақ па? Қандай әдемі есім? Керемет, ендеше таныс болайық. Менің есімім Лизи. Перизаттар сөйлегенде бәрі бірдей сыңғырлай ма? Қалай перизат боласыңдар? Сендер мектепке барасыңдар ма? Лизи? Лизи? Кіммен сөйлесіп тұрсың? А, мен... Мешіммен сөйлестім. Аға, қызық екен. Я, Лизи, міне қараш, мен саған қызық бір зат әкелдім. Бұл менің
Бұрынғы ғылыми зерттеулерім. Саған арнап ең қызықтыларын таңдадым. Мұнау тастар мен минералдар жайындағы еңбегім. Өте қызықты. Ал перизаттар туралы зерттеулерің жоқ па? Жоқ, әрине, Лизи. Ғылыми еңбектер деректер мен зерттеулерге негізделеді. Мүсіндер мен суреттерге қарап жасалмайды, қызым. Егер сен перизаттарды көрмесең, олар өмірде жоқ деген сөз емес қой. Жоқ, Лизи. Сені үшін оны өз көзіңмен көруің керек. Ал дәлелсіз ол жай ғана қиял. Міне, мынау жаңа альбом. Сен өте талаптысың, айналайын. Осында өз көргендеріңді, зерттеулеріңді жазатын бол. Жарайды, әке. Мына шатырдан аққан судың қиял болмаған өкінішті. Сыңғырлақ, шыға беруіңе болады. Тыңдашы, Лизи, маған бәрде ұнады, бірақ менің кетуім керек. Кеткің келе ме? Қала алмайсың ба сонда? Жоқ, кешір, Лизи. Жарайды, сені түсінем. Қоштасатын сәт келгенге ұқсайды. Тұра тұр, сен жаңбырда ұша алмайсың ба? Жаңбыр басылғанша менің жанымда бол. Саған бөлмемді көрсетейін. Ойыншықтарым мен ойнайық. Өте, өте көңілді болады. Таяз судан өттік. Түсінікті, желкенді көтеріңдер. Желкенді көтереміз. Бекіту керек. Бекіттім. Алдымызда үлкен бір зат тұр. Солға қарай. Солға қарай. Солға қарай. Мұна арба маған таныс. Осы бақыттан жаңылмайық. Жарайды, Видя. Адаспаймыз. Қап, сыңғырлаққа қатты алаңдайым. Қазір өзі қайда екен? Жағдай қалай екен? Маған осында өмір ұнайды. Шынымен ұнады ма? Бұл үйде бәрі көп кішкентай, саған шақтап жасалған. Бұл әтір, гүлдің жұпар иісі. А, менің қуыршағым, төсегіне жатсын. Жасың нешеде? Мен тоғыздамын. Саған үй ұнады ма? Перизаттар осында үйде тұра ма? Үйлерің неден жасалады? Бұл ойыншық пеш, бірақ ол істемейді. Сен не жегенді жақсы көресің? Айтшы, кәмпиттен басқа. Перизаттар туралы бәрін білсем ғой, шіркін. Табылған ақыл. Перизаттар туралы ғылыми еңбек. Сонымен, сенің сүйікті түсің? Білесің бе, менің де сүйікті түсім жасыл. Жоқ, бәрін басынан бастап жазу керек. Перизаттар қайда пайда болады? Олар өмірге қалай келеді? Оу, мұны түсіндіру қиынға соғады. Яғни, сәби алғаш күлгенде... Сонда пері... Ой, қалай? Қазір. Сен көңілді сәби болдың ба? Сәби? Күлеме? Біреу? Бірінші рет? Сонда сәби, алғаш рет күлгенде, бір перизат дүниеге келеме? Міне ғажап! Лизи, бұл басы ғана. Менде арман бар, қиялға самғар. Сен ғажайыпқа, ол жанымызда. Қызыққа толы.
мені мұқият тыңдаңдар. Бұл жол тура адамдардың үйіне апарат. Видя, айтшы, олардың үйі жолдан алыс орналасқан ба? Менің ойымша онша алыс емес. Ең бастысы ол жерге осы қайықпен жет алсақ жақсы болар. Дұрыс айтасың. Түбі жақсы болатынына сенем. Көп ұзамай сыңғырлақты табамыз. Әрине күміс шық. Сондықтан мықты болуымыз керек. Құрып кетсін, тезірек салды бұруымыз керек. Шапырақтарды түсіріңдер, бәрің дайым болыңдар. Не? Шапырақтарды түсіріңдер, құласақ дайым болыңдар. Не? Арқанды босатып, желкенді түсіріңдер дей. Ауша жоқ. Абайла. Суға құлап барам. Солға бір солға. Солға! Қайықты бор! Бор саңшы! Қазір көмектес! Достар, біз сарқырамаға ағып барамыз! Клэн! Қорқпандыр, достар! Бәрі жақсы болады! Қане, Розетті аяғымнан ұста! Не? Мұқсап ұстаңдар! Қазір құлаймаз! Білемейм. Мен тірімін бе? Қараш, тамырым соқпай тұр. Қалжыңдап тұрған жоқпын, рас айтам, міне кей. О, тірекем. Кешірші. Әрі қарай жаяу жүруге тура келеді. Я, бірақ қай жаққа жүреміз? Қазір қайда тұрмыз? Батысы қайсы, шығысы қайсы. Қалай қарай барамыз, қай жаққа баратынымызды да білмейміз. Кланки, мұнаны қайдан алдың? Мен білмейм, осы жерде жатты. Сені кіме? Қайда тұрғанымызды білем. Сыңғырлақ, осының бәрі өте қызық. Рахмет. Жыл мезгілдерінің ауысуына перизаттардың ықпал ететінін білмеппін. Жер күнді айналғанда жыл мезгілдері өздігінен өзгерет деп ойлаған. Бізге адамдардың солай ойлағаны керек. Міне, бәрін жазған сияқтымыз. Әкеме оны айт деп ойлайым. Тағы бір қарап шығайық. Ертегілер әлемі. Перизаттар алқабы. Өте әдемі. О, сыңғырлақ! Осының бәрін тезірек әкеме көрсетсем ғой. Сыңғырлақ? Саған не болды? Сыңғырлақ? О, кешір. Әкеңе апарып көрсете ғой. Жаңбыр басылған сияқты. Сен енді достарыңа ұшып бара аласың. Мүмкін, мынау сені жаңбырдан қорғар. Сен сондай ақылдысың. Өзіңе абай бол. Сен ешқашан ұмытпайым, сыңғырлақ. Кездеткенің жөн.
жаңбыр күшейіп кетуі мүмкін. Мен де сені ұмытпаймын, Лизи. Әке, қараш! Сосын, Лизи, қолым бос емес. Оны саған арнап жасадым, әке. Тура сенің жұмыстарың сияқты. Онда қаншама қызық дерек бар. Иә, жақсы. Қазір одан да маңызды шаруам бар. Сосын көре жатармын, қызым. Бірақ, әке, бұл зерттеу жұмысы. Онда... Уақытым жоқ. Мұна төбеден аққан суды тоқтатпасам, еңбектерімнің бәрі бүлінеді. Сонда бұны қашан көресің? Білмеймін. Кейін көрейін, жарай ма? Үнемі солай дейсің. Видия, қайда бару керектігін нақты білесің бе? Сыңғырлақ екеуміз бұл жерге келгенбіз. Жолды тауып алсақ бол. Жол? Қандай жол? Міне осы жол. Бұл жол емес. Жайғана лай су ғой. Жақсы, олай болса көпірді табу керек. Немесе лай суға түсеміз. Су терең емес, өтуге болады. Бірақ мен батпақпен жүргім келмейді. Сен бақша перизат емессің бе? Қызық солай сияқты. Розетта! Жақсы, жарайды. Бара жатырмын. Қандай жеркенішті, бұл немене өзі? Батып қалды. Өзім шығам, абыр жымая қойыңдар. Жарайды. Мені тартып шығаратын бірдеңе әкеліңдер. Қазір, Клен, жүр бірдеңе тауып әкелейін. Иә, Бобл, біз сені құтқарамыз. Жарай. Қане бәріміз бірге тартып көрейік. Байқайсыңдар, тағы біраз тартсақ шығарамыз. Үлгермейтін түріміз бар. Мұндағым бар. Қайдасың? Қане, бұл. Мұның не тағы? Маған сеніңдер, мұқтап ұстандар. Жарайды онда. Біз келдік. Сені құтқарамыз. Шошытып жібердің ғой. Бірдеңеден құр қалдық па?
Бұл бір көңілді отырыс болды. Шайыңыз балда екен дейсің. Ал мен болсам, не дегеніңіз сыңғырлақ. Сізге рахмет деймін. Шынашағыңды былай ұстайсың. Міне, қара. Енді осылай бірге шай ішіп тұрайық. Ұйықтай ғой, Лизи. Барып ұйықтайын. Ең маңыздысына уақыт жетпейді. Сәлем, сыңғырлақ. Сенің ұйқың қанды ма? Мен ұйықтаған жоқпын. Бірақ оны қойшы. Дәл қазір әкеңе барғаның жөн. Лизи? Я, Китай? Қайырлы таң, балапаным. Төбеде су тамшылап тұрған жоқ. Бәрі дұрыс па, соны көрейін деп келдім. Я, бәрі дұрыс. Төбеден су тамшылап тұрған жоқ. Қызақ. Төбеден қалайша су тамбай қалды? Жаңбыр әлі жауып тұр. Таңғаларлық. Бұл қалай болды екен? Кім білсін? Мен білмейтін бір себебі бар шығар. Я, себебін ойлап көр әке. Ой, абайла қызым. Төменге түсіп білмеңе бар. Сол жер ойлануға ыңғайлы. Сәттілік тілейм. А, тентектік жасама қызым. Я, әрине. Көріскенше. Ұсталып қала жаздадық. Мұның не? Мүмкіндікті пайдалануың керек. Сонда сен төбені сол үшін жөндедің бе? Әкем маған уақытын бөлсін дедің бе? Әкем бұны көрсе ғой, шіркін. Жақсы, жарайт, барам. Әке, осы уақытың бар ғой?
менің жұмысымды қарап көрші. Көбелек, ол жоғалып кетті. Не? Апатура айрис, қанаты ерекше. Мұражайға бармақ шедім. Қап, жақсы мүмкіндіктен айрылып қалдым. Енді қайттым. Элизабет, оны босатып жіберген сен бе? Жоқ. Қоятыр, мен оны босатқан жоқпын. Бұл үйде екеумізден басқа ешкім жоқ. Сондықтан бұл жұмбақтың шешімі анық. Оны босатқан сен. Мен босатқан жоқпын. Саған тағы бір мүмкіндік берем, қызым. Қане, маңды айты. Саған шынымды айты. Алдымда үлкен ғимарат бөгет болып тұр. Ғимарат? А? Үйме? Алақай, Клэн, біз жеттік. Қайда? Сол үйге, үйге. Ой, кешір. Аяғымды мұшық беттің қой. Мен не айтсам да бәрі бір. Сөзіме сен бейт. Өте өкінашта, Лизи. Жанымда болғаның қандай жақсы. Сен менің ең жақын досымсың. Сен сияқты перизат болмағаным өте өкінішті. Бұл жерге көмектесерем. Жан-жануарлармен сөйлесетінем. Басқа перизаттармен бірге ұшып жүререм. Сонда керемет болар еді. Қайда барамыз? Thank you.
Сол да сөз боп па? Элизабет. Зерттеулер ойдан шығарылмайды. Олар дерек. Барнер. Саған оны түсіну қиын екенін білемін. Бұлардың бәрі сенің қиялыңнан туған. Жоқ, мұның бәрі рас. Элизабет, әкеңмен дауласқанды қой. Тыңдашы, әке. Міне, көрдің бе, әке? Айтқанымның бәрі рас. Қорықпа, ол саған жамандық жасамайды. Ғажап деп, міне, осын айт. Қараш, қанаттар әдемі мекен. Е, апай дейі тұқымына құсас. Жа-жа-жақ, одан атаның қанатына құсайды. Дәл солай. Ал қанаттарының сүйірленгені және тоғаланып келгені қандай керемен. Шынымен тамаша емес пе? Бұл дегенін эволюциялық құбылас. Ол құбылыс емес, ол тіршілік иесі. Дәл солай. Сыңғырла! Бұл ғасыр жаңалығы болмақ. Сыңғырла! Міне керемет. Сыңғырла! Абайла деймін! Оны дәл ғазір мұражайға апарамын. Әке, жоқ! Өтінем, әке! Тоқташ! Олай істеме! Лизи, уақыт өте тығыз. Қылыми кеңес тоғызға дейін ғана істейін. Өтінем, үйге қайт қызым. Уайымдама, қазір Перкинс ханым келеді. Енді қайттық, сыңғырлақ. Кешірші мені. Әкем оны қалаға алып кетті. Иә, солай. Жүр, жүр. Бұлай қарай.
Енді сұлға. Әне, қара, сенің достарың. Шығырындар, жұмдар. Тез болай, қарай. Тыңдаңдар, Лизидің әкесі видеоны маған көмектеспек болғанда ұстап алды. Оны құтқармасақ болмайды. Ал керек болса. Оны қалай қуып жетеміз? Жаңбыр жауып тұр ғой. Жаңбырда аша алмаймыз, алайда. Жаңбырда да аша алатын біреуді білем. Қорқып тұрмын, сыңғырлақ. Бөлмеде шыққан бір басқа. Ал Лондонға ұшып барған мүлде басқа. Түк қиындығы жоқ дейсің бе? Жарайды, батыл болам. Сонымен, перизаттар, бар сиқырлы күшімізді жұмсағанымыз жөн. Бұл қызды алда ұзақ сапар күтіп тұр. Кешіріңдер, перизаттар. О, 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 сәлеметсіз бе, Перкинс ханым. Сау болыңыз, Перкинс ханым. Сау бол, айналайын. Тезірек қайта ғой. Жол беріңдер. Әне ол? Сыңғырлақ, ол қатты жүріп бара жатыр. Қолып жете алмайын. Абайлап жүрсең ше. Қалай жүреді өзі. Сыңғырлақ, керегі жоқ. Қане, қане, тоқтама. Жақ, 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 жақ. Қабет деген ай, қырсық кетіп қалмас екен. Әке! Не, шалыс естедім бе? Әке, тоқта! Оны ешкінге бермеш! А?
Бұл мүмкін емес. Лизи, сен шаласың ба? Я, көріп тұрсың ғой. Қалай? Бұл қалай сонда? Маған оны достарым үйретті. Түк түсінсе бермасын. Оны түсінудің қажеті жоқ. Жай ғана сенсең болған әкетай. Иә, мен сенем. Мен ғажайыпқа сенемін. Әкетайым. Ализи, мен кінәлімін. Сенің алдыңда айыптымын. Енді саған сенетін болам. Қалай сонда? Жақсы нәрсе туралы ойла. Қолдарыңды былай соз. Аяғыңмен серпін. Абайла. Абайла, тоқтай тұр. Мен шалатын сияқтымын. Я, қолыңнан келеді әке. Шаласын. Ғажап, керемет. Ғажап! Тоқтай тұр, шынымды айтсам, мен бала кезде шударманда ұшам. Міне, арманым орындалды. Сәлем, сыңғырлақ. Сәлем, Веде. Сен өзі бұрын мұндайды істеп бедің? Ие, өте қызықты. Сонда не істеу керек, сыңғырлақ? Оп-оңай, шыныны қолыңа аласың. Былай ма? Ие, сосын былай ұсынасың. Түсінікті. Шына шақсау сағыңды былай ұстайсың. Сосын, өтінем, ханым, маған шай құясыз ба дейсің? Әрине құям, сыңғырлақ ханым. Жаңа ғана демдедім. А, сіз де шайдан алыңыз. Бәріміз отырып шай ішейік. Маған да бір шынаяқ құясыз ба? Я, әлбетте, мырза. Ішіңіз, өтінем. Рахмет. Сізге бір терме, әлде екеуіме? Егер мүмкін болса, үшеу. Ай, әкетай.